şariğatımızda. Soğustun негізгі себептері бұл екеу ғана. Біріншісі жаңағы айтқанымыз, жау шапса, екіншісі басшыларымыз жауға жаңағы жауға шығуды бізге міндеттесе. Міне осы екі нәрсе ғана себеп болады екен. Ал енді осындай мәселелерге кір түсірген Құранның аяттарын өздерінің жаман пиғылдарына немесе қате түсініктеріне, надандықтарына қолданған қаншама топ адамдардың жағдайлары не болғандарын баршамыз оған куә болдық. Кеше ғана өткен мынау бүкіл ислам әлемінің орталықтарының бірі болған қаншама ғалымдардың еңбегі сіңген пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям дұға жасаған ислам дінінің ілімі таралған бәлкім сол ислам діні ғылымының орталықтарының біріне айналған Сирия жері қандай қан төгіске айналды. Бұның барлығына жаңағыдай надан болған, діннен ешбір хабары болмаған түрлі топтардың, жамағаттардың атсалысқан тірліктері болып табылды. Алла сақтасын. Ал енді қазіргі таңда өзіміздің осы қоғамға, осы өмірімізге оралатын болсақ, біз қандай жолмен соғысуымыз керек? Не нәрсемен соғысуымыз керек? Джихад деген ұғымды өміріміздің қай мәселелеріне, қай жағдайларына қолдануымыз керек. Әрине, баршамызға белгілі, джихад жасау ол ең бірінші адамның өзінің нәпсісіменен күресу болып табылады. Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям Табук соғысына қанша уақыт дайындалды? Табук деген соғыс бұл Мединеден 1000 шақырымдай жерде орналасқан жерде болды. Оған пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям шынайы кімнің жағдайы бар, кімнің көлігі бар, астына мінетін аты немесе түйесі немесе есегі бар, тек қана сондай сахабаларды жанына жинады. Қаншама сахабалар жылап қалды, «Я Расулалла, біз сізбен бірге барғымыз келеді, соғысқымыз келеді, иық тіресіп, жауға қарсы тұрғымыз келеді». Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям сол кезде олардың жастарын көріп алғыс алып барғысақ келді, бірақ жаңағы жердің алыстығы, ол жерге барғаннан кейін шайқастың қан төгістің болатындығынан пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям жағдай жоқтардың барлығын қалдырып кетті. Ол соғысқа барды. Жолда қайтып келе жатқан кезінде аман сау сонда сахабаларына пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям біз кішкентай соғыстан үлкен соғысқа қайтып келе жатырмыз деді. Сахабалар таң қалды. Бұрын соңды бұндай соғысты көрмеген, бұндай қиыншылықты көрмеген. Табук соғысы бұл пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллямның басына өткен соғыстардың ең қиыны болған. Сапар жағы, адамдардың аздығы жағы, осылардың барлығын қосқан кезде ең бір қиын соғыс болған. Сонда сахабалар таңғалып, «Я Расулалла, бұл кіші соғыс болса, үлкен соғыс қайсы?» деген кезінде, «Үлкен соғыс ол нәпсіменен соғыс» деді. Нәпсіменен соғыс. Шынында да жауменен соғысу, нәпсіменен соғысуға қараған кезінде қайда жеңіл болып табылады. Жауға шықтыңыз, жау алдыңызда. Не қаза табас, не жеңіске жетес. Екеуінің біреуі ғана. Шайқас ұзаққа созылмайды. Ал нәпсіменен соғыс болатын болса,
Бұл 24 сағат сіздің жаныңыздан қалмайтын дүние. Аптасына 7 күн, айына 30 күн, жылына 365 күн сіз оны менен соғыста жүресіз, тоқтаусыз, дамылсыз. Жеңсеңіз Алланың разылығына жетесіз. Нәпсіңізді тәрбиелеп үлгересіз. Жеңілсеңіз басқа да жан жануар секілді ешқандай басқа тіршіліктерден айырмашылық болмай қалады. Себебі адам менен басқа жан жануардың айырмашылығы сода, адам баласы ақылға салып, иманға салып, өзінің әрбір тірлігін бақылап, реттеп отыра алады. Ал енді жан жануарлар болатын болса, таңда тұрғаннан жаңағы азық іздеуі керек. Көбейу мақсатында қосылуы керек, нәпсісін қандыру керек болды. Басқа ешқандай да оның бұл өмірде қызметі жоқ. Мақсат, бағыты жоқ. Ал адамның болатын болса бағыты биік, мақсаты үлкен. Егер де осы нәпсіден жеңілетін болса, жан жануар секілді азанымен тұрады, азықтану керек, ұйықтау керек, көбейу керек. Ішіп жеу керек болды. Басқа ешқандай мақсат болмай қалады. Осы кезде ол жан жануардан айырмашылығы неде? Адам деген аты қайда қалды деген сұрақ туады. Ал енді жаңағы нәпсіменен күрес келген кезде адам тынбауы керек. Али радиаллаху анху сол себепті де айтады. Мен соғыста қылышымды шайқап шаршаған жоқпын. Бәлкім ішімдегі ниетімді түзілуден шаршадым дейді. Яғни сіздің нәпсіңіз, жалпы адамның нәпсісі адамды әр дайым жеңілге, жеңілдің астымен, ауырдың үстімен жүруге әр дайым тартып тұрады. Құрықтап тұрады адамды. Сол кезде адамға керегіне ол иман екен. Ықылас екен, білім екен. Бұлардың барлығы жиналған кезде адамның өзінің несіменен жаңағы нәпсісіменен күрес алады. Соғысқа шыға алады нәпсісіменен. Ал енді қазіргі таң осы өмірімізге келетін болсақ, біздің нәпсіміз, ішіп жеуіміз, ұйқымыз, және де бос уақыттарымыз, бұлардың барлығы күнім, біздің әрбір күнімізде бізді жеңіп қойған. Ішіп жейміз, алдымызда барлық тамақ. Аллаға шүкір, кезіндегі ақтабан шұбырынды, қазақтың басындағы қаншама зары өтті де кетті, ал енді біз қазір мамыражай кеңшілік жағдайға жеттік. Әрбіріміздің үйімізде түрлі еттің тағамдары, түрлі нанның тағамдары, түрлі жемістің тағамдары, Аллаға шүкір, бар. Кедей дегеніміздің өзінің үйінде жоқ дегенде бір телевизоры, бір телефоны бар. Ал енді байларымыз болатын болса, шалқып тасып өмір сүріп жатыр. Қолымыздағы телефон, үйіміздегі телевизор, бос отырыстар, бос жиындар, түрлі гәптер, кешкі демалыстар, бұлардың барлығы біздің нәпсімізге тек қана күш қуат беріп жатыр. Ал біз олменен соғысудың орнына ақ туымызды көтеріп, берілдік екі қолды көтеріп жаңағыдай, нәпсіміздің артынан еріп бара жатырмыз. Әр адам өзінің жағдайын білет. Әр адам өзінің жағдайын білет. Құдайменен шыншыл болатын болса, осы жерде адам ойланса, шынында да мен Құдайменен қаншалықты шындықтамын. Қаншалықты мен өз-өзімді Құдайдың алдына ұсына аламын. Яғни, дәл қазір жан тапсырсам, Алланың алдына мен немен барамын?
Осыны адам өзіне осындай сұрақты қойса, онда кез келгеніміз түсінеміз жағдайымыздың қаншалықты мүшкіл екендігін. Себебі бізді қоршаған нәрселердің барлығы қазір бізге қарсы жұмыс істеп жатыр. Табиғатпенен тікелей араласу қалды. Табиғатқа қарап пікір жүргізіп, Алланың даналығын сезу деген нәрсе қалып бара жатыр. Даналы сабақтарды тыңдау, уағыздарды тыңдау, қолымыздағы технологияны дұрыс түрде пайдалану қалып бара жатыр, әсіресе жастарымызда. Мұның барлығы біздің зиянымызға. Осы жерде соғыспаған кезде кіммен қашан соғысамыз біз? Қай жақтан жау күтуіміз керек? Жаңағы айтып жатқан шыны, жаңағы материалдық тұрғыдағы соғыс, қолға қару алып соғысқа бару. Ол нәрсе тоқтады. Ол нәрсе біздің басымызға жақын арада келмес, Алла сақтасын. Себебі мынау крес жорығы 7 рет орын алды. Моңғол шапқыншылығы. Осылардың барлығында мұсылмандар қанша жеңістерге жетті. Осылардың барлығын жеңіп шықты. Бабаларымыз, соның ішінде Бейбарыс атамыз бүкіл ислам әлемінің аман қалуына себеп болды. Басты себеп сол кісі болған. Ал енді крес жорығының тоқтауына, жеңілуіне себеп болған Салахуддин Айюби. Күрт өкілі. Енді бұл нәрсені не үшін айтып жатырмыз? Мына соңғы 7-ші крес жорығында Францияның патшасы Луис 9-ші крес жорығын бастап Мысырға шабуыл жасайды. Сөйтіп жеңіліп тұтқынға түседі. Оны өздерінің адамдары аман есен алып қалу үшін қыруар ақшаға сатып алады. Одан жиналғаннан кейін бұлар мынандай бір бітімге келеді. Мұсылмандарды қару менен жеңу мүмкін емес. Енді не істейміз? Бұларға тек қана идеологиялық, ақпараттық соғыс жариялауымыз керек. Басқа бізде шара жоқ дейді. Сөйтіп, барлығы жиналып, жоспар құрады. Ең бірінші жасайтын амалымыз бұл мұсылмандардың мемлекеттік басқаруынан, заңнамасынан, Құранның заңдарын алып тастауымыз керек дейді. Екінші, мемлекеттің бюджетінен әскерге, жаңа соғыс жасайтын әскерге ақша бөлдіуін тоқтатуымыз керек дейді амалдап. Үшінші, қоғамдық орындардан діни жаңағы рәсімдерді алып тастауымыз керек дейді. Қандай қоғамдық орын бар, ол жерде діни рәсім орындалмау керек. Онан кейін араб тілінің мазмұнын өзгертуіміз керек, жасанды тіл ойлап шығаруымыз керек дейді. Түрлі диалектілер. Міне осы нәрселерді жоспар бойынша қол жеткізеді. Ол мына 16-17 ғасырдағы болған жоспар. Қазір сол жоспардың жемісіне жетті. Жемісіне жетті. Олар бізге жаңдай қаруменен кіріп келген жоқ. Кезіндегі бәрі бір болған ислам әлемі қазір 22 араб мемлекеті бөлініп кеткен. Бөліп алды басқара бер. Онан кейін қаншама мұсылман әлемі, түріктер, қазақтар, өзбектер, тәжіктер, ұйғырлар, түркмендер, бұлардың барлығы кезінде бір мемлекет болған, бір әлем болған еді. Түбінде неген немен жеттік? Түбінде бұның барлығына өзіміз кінәліміз. Біреуді кінәліп қажеті жоқ. Олар өздерінің тірлігін жасады, соның жемісін көріп отыр қазір.
Biz de özümüz koldan öz özümüzge osunday zulümdük jasadık da sonun jemisin körüp oturmuz kazır. Sebebi bizde Kuday menen baylanıs üzüldü. Din menen baylanıs üzüldü. Mine jağdayımız osundayga jetti. Kazır musulmandardı oŋdı da soldı da şayqap jatır. Eşbir ğalım keşe Siriyaga barıp soğusuŋdar dep jaryalamağan et. Eşbir ğalım ondayı sözdü aytkan jok. Bırak kaydağı jok. Eşkim tanımaytın bir adamdar turdı, sakaldarın ösürdü, baslarına musulmança bas kiyim giydi, üstlerine musulmança kiyim giydi, süyttü de musulmandarda şakırıp ala saldı. Adaskandar sol jerge varıp musulmanın kanını tögüp kaytdı. Özleri de kaza tapdı. Endi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem özünün hadisinde ne deydi? Kıyamet günü mınau Haybar soğusunda Bani İsrail kavmin jeñip qaytıp bara jatqan kezinde erteñ osılar senderdi qarşı çıqat senderdi basqarat ded. Sahabalar taŋ qaldı ya Rasulullah. Mınalar ma ded. Qalayşa biz köp bolamız ba? Ha biz az bolamız ba ded. Bular köp bola ma ded. Joq. Sender köp bolasıŋdar. Bular az bolat ded. Qalayşa degen kezinde sender ölümden korkasıŋdar da musulmandar jaŋa dünyanı jaksı görüp ketet dedi. Dünyanı jaksı göretin bolat, bırak ölümden korkatın bolat dedi. Al endi ol waqıttağı sahabalar bolatın bolsa dünyanı jaksı görmeytin, ölümden korkpaytın. Al biz kazır onday dengeyden tüsüp kettik. Şında da eşbirimizdiñ jüregimizde dünyaga degen махабатты алып тастау со менен айналысу экинин биринин колунан дал азыр келе бермейтин дүйнө. Жана де мына элимиз үчүн, жерimiz үчүн, халкыбыз, динimiz үчүн өз нәпсибиз менен күрөшсөк жеткиликте, бирөө менен каруу алып күрөшүүдүн азыр кажети жок. Ахбараттык согуз, телефондун ишин ачсак жалаңаштар тола. Өтүрк ахбараттар тола, түрлү группаларда имамдарды жамандаган кезде, устаздарды жамандаган кезде, аа, солайма деп сенип кала саламыз. Бул өзүбүздүн билимсиздигибиздин, өз нәпсибиз менен дурус күрөсө алмаганыбыздын себеби. Алгы болмайтын бекер бос ахбараттарды окуп, соган сенүүдүн ордуна, нәпсибизге алдана салуудун ордуна шынайы ilim алып, шынайы билип, көзүмүздү ашып жихат жасамаска бизге не кедерги болуп тур? Бизге о жагынан эч кандай да кедерги жок. Жаштарыбыз әсіресе әлі күнге дейін тәуелсіздік алғанымызға 30 жыл болса, Аллаға шүкір бізге сол нәрсені жеткізген. 30 жылдың ішінде қандай дамуға жетуіміз керек еді? Діни жағынан. Себебі өзге салаларда Аллаға шүкір біздің мемлекетіміз қарқынды дамуда. Саясат жағынан, технология жағынан, құрылыс жағынан, медицина жағынан, физика, химия барлық салаларда Аллаға шүкір қарқынды дамып келе жатыр. Бірақ діни жағынан болса әлі жаңағы дәретханадан шыға алмай жүрміз. Мәсіх тартамыз ба? Нәскеге тартпаймыз ба? Қалай сүртеміз, қалай жуамыз деп. Сабақтар мен мешіттерде болып жатыр. Неге соны жаңағы үйдегі телефонымызды ұстап, Instagram, YouTube, Facebook, Instagram-дардың барлығын тастап, сабаққа келмеске, нәпсімізбен неге күреспеске? Білімді халықты еш уақытта, еш жерде ешқандай күш ала алмайды. Білімді болуымыз керек. Міне сол нағыз қазір біздің таңымыздағы жихат сол. Біздің таңымыздағы керек болған соғыс осы соғыс. Нәпсімізбен күресу, білім алу. Мұсылманбыз деп көкіректі қағамыз, бірақ ақидадан не білеміз? Фиқтан не білеміз? Құраннан не білеміз?
Hadisten ne bilemiz? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'nin tarihinden ne bilemiz? Ol jağınan eşkaysımız bizge layıkta türdüğü biletindey derecede bilmeyimiz. Allah'a şükür barlık meşitlerimizde imamdarımız, ustazlarımız savattı. Kez gelgenden barıp, kez gelgen suraktı koysanız, özü bilse aytat, bilmese surap taup beret cevabın. Okup beret. Allah'a şükür Kazakistan Müslümanları dini baskarması, onun içinde türlü petvalar. Kez gelgen baska aynalamızda ajatkan Kırgızstan, Özbekistan, Türkmenistan, Tacikistan, ol memleketlerde şıkpağan petvalardı bizden Kazakistan Müslümanları dini baskarmasının petva bölümü şıkarıp koygan. Mene, bilinmenin soğus olsun, jağdayı, bizden tanımızdağı soğus osu bolu gerek. Sol kezinde gana biz jeñiske jetemiz. Karu ustamastan. Eşkimnin barıp, kanın tökpesten Allah saktasın. Hazır elimde kelisim şarttık jüye, soğustuk jüye emes, kelisim şarttık jüye. Bükül memleketler arasında. Osu kezde biz bilimmenin damuğumuz gerek. Biz üçün soğus, osu soğus. Baska soğusta kim şakırsa, kanday astarına ayat koysa, hadis koysa, ol adamının sözü jalgan. Kaşan şınayı özümüzden başlarımız şakırmasa, mindettemese, nemese, Allah saktasın, yerimizge jau şapsa. Sol kezinde gana bolmasa, baska jağdaydağı soğus, biz üçün soğus emes. Biz üçün soğus, ilim. Biz üçün soğus, nepsi. Osu ekeuine kol jetkizsek, töbemiz kökke jetet. Allah Ta'ala естіп білгендерімізге амал етуімізді нәсіп етсін. Еліміз аман, жеріміз тыныш болсын. Allah Ta'ala басшыларымызға hidayat, tavfik, tura жол нәсіп етсін. Қателесуден Allah сақтасын. Ал енді өзімізге болса Allah Ta'ala сана берсін. Дінге деген махаббат берсін. Ілімге деген махаббат берсін. Allah баршаларымыздың жүректерімізге, ішкі жан дүниелерімізге мына Күнә жасаудан жеркенуді Алла Тағала баршамызға нәсіп етсін. Ва саллаллаһу тааля аля хайри халқихи Мухаммад ва аля алихи ва асхабихи ажмаин.